Assalamu alaikum. АТР телеканалының yayınında Zaman bugün октябрьнің 3-і. Студияда сіздер үшін мен Гүлсум Халилова çalışам. Русияның Қырым işğалini resmileştirmеген тылулары бошына бөле Түркияның тыш ішлері нәтерлігінде Истанбулда кечірілген сөзде Қырым иқтисади форумына сеслендірділер. Москва не yapsa да Анкараның Қырыммен бағлы позициясы деңішмейжек. Түркия бір вақыт Русия тарафындан Қырым işğалini танымай ве танымай жақтыр. Сөзде иқтисади форум кечінлері өткерілді. Анда Түркия ве işğал етілген Қырымдан иш адамларыны давет еткенлер. Хилтон отелінде форум кечірілмесіне рұқсат берілмеген сон, оны башқа бір отель, палат хотелге кечіргенлер. Işğalчылар тарафындан форум кечірілмесіне түрк иш адамлары ве Украина тыш ішлері әзірлігі тәкбих етті. Позиція Туреччини в Україні чітка. Ми підтримуємо територіальну цілісність України і не визнаємо незаконну та нелегітимну анексію Криму. У нас немає офіційного контакту з де-факто владою в Криму. Спроби легітимізувати анексію Криму не матимуть впливу на нашу політику. Сөзде Қырым иқтисади форумына чоқызы түрк иш адамлары құлаққа асмады. Форум тешкілетшісі университеттен ғайры тедбірде işğalчылар акимиетінің темсілчілері де көрінді. Олар сырасында Наталья Серова işğalчылар акимиетінің иқтисади инкишафы назирлігі янында ихрач, яғни экспорт мерkezінің елбасшысы. Владимир Мурзин түрк чифтчілік холдингінің темсілчісі. Фариба Назарян Карадаки халықара тиббият ве туризм федерациясының тесісшісі. Бірқач қырымлы иш адамы да форумда иштирак еткен. Олар сырасында Валентина Гайворонская, Қырымда бірінші яқ заводының елбасшысы. Индустрия развития құрылжылық шirketінің мудирі Энвера Мираджиев. О Қырымның işğalчылар елбасшысы янында сөзде Қырым татар халқының шура азасы ола. Ве бұл шураның да бір азасы ве işğalчылар парламентінің депутаты Лемара Селенділі де іштирак еткен. Це було збіговисько, яке виконало лише одну свою таку функцію, послугувати картинкою для російської пропаганди. Їм вдалося зібрати десь близько 45-50 людей. І це такі ж маргінальні функціонери, як вони самі. Ми будемо ще стикатися з такими заходами, які будуть здійснюватися задля того, щоб створити картинку таку, яка б говорила про те, що, мовляв, ледве не весь світ поспішає до Криму своїми інвестиціями. Акраба, дос темердеш ве первасыз олмаған эркеске миннетдарлық. Нариман Мемедиминов она укум чықарылған сон махкеме залындан видео мұражатта бұлынды. Кеченлер жумат журналисті ве блогерге 2 ел 6 ай аписка саба жазасы чықардылар. Işğalчылар оны терроризм тешвиқатында қабатлады. Прокурорлар Нариман Мемедиминов үшін 6 ел апис жазасы талап еткен еді. Нариманның өзіні қабатлы саймай ве бұл күмні шикает етежегіні білдірді. Я хотел выразить огромные слова благодарности своим друзьям и знакомым, которые также всегда поддерживали как меня, но и также не оставляли наедине с этой проблемой мою семью и моих близких. Огромные слова благодарности моему джамату. За это журналистам, правозащитникам, жителям других стран, которые проявили со мной солидарность. Огромная благодарность. Продолжайте в том же духе, и все будет у нас хорошо. Ескендер Абселямовның ғайып болғанындан 5 ел кечті. Хурман районындан яшаған 23 yaşındaki genç furuncu olarak çalışaydı. 2014 senesinin 3 октябрь күні o işке ketken vaqt ғайып oldu. Eskender Abselamov hiçbir vaqt siyasi ya da dini tedbirlerde iştirak etmedi. Açık şekilde Kırım işğaline karşı çıkmadı, siyaset ya da akkorçayıcılarla bağlı de geledi. Bugün onun akıbeti haqda hiçbir şey belli дегел. О Қырым işğal етілген соң ғайып болған 44 insanның сырасында ве о тапылған да 15 қырымлының арасында. Олар өлді ме, қалды ме белли дегел. Личных проблем никаких не было. Он тихий, спокойный, если даже политически он не активный. Вот он, если даже, не знаю, если телефон сядет, он с другого телефона позвонит и даст знать родным в первую очередь.
Чоңғар мемори кечит нуктасында Кырымнын запт этилүүндө иштирак эткен куветчини туттулар. Бу акта Бутун дүйнө Кырым татарлар конгрессинин вице-президенти Ленур Ислямов билдирди. Миротворец сайтынын маалыматларына көрө бу Сергей Науменко. О 52 жашында. Русиянын Приморск вилаяты Лубянка көйүндө doğган, шымда Кыярда жашайт экен. Кырым ишгали вактында канунсуз арбий бөлүклөрдө ve рус махсус кызметлеринин операцияларында иштирак эткен. Капитуляцияға жоқ. Биндензеде инсан Киевнің мерkezінде өткерілген наразылық акциясына чықты. Олар Штайнмайер формуласына қаршы чыға. Акция еріне атта шиналарны біле кетірділер. Тәфсиятларына мұхберлеріміз тариф еді. Донбасс! Це Україна! Крим! Це Україна! Луганськ! Україна! Донецк! Україна! Киев сакинлерinin сокакка чыкмага имзаланган Штайнмайер формуласы мечбур етті. Бөлелікнен ишгал етілген Донбасс махсус статусны алacak. ОБСЕ незареті алтында ise bu территорияда seçimler keçirilecek. Seçimlerinin müstakilligine митинг іштиракчылары ішанмай. Я собі не уявляю, як зараз туди заходимо, ми, або туди заходить, я не знаю, там, ЄС, хто завгодно, да, з проукраїнських сил, вільно ведуть агітацію під українськими прапорами, під гарантію того, що лише в день виборів, їх буде захищати там якесь ОБСЄ. Політики там, звичайно, ніякі висуватися не будуть проукраїнські. Там висунеться хтось з проросійських сил або відверто російські найманці. Там повинні бути українські закони, дійсно. Там повинна бути агітація всіх партій проукраїнських. Донбасста арбий әрекетлер іштиракчылары білдіргеніне көре капитуляцияға yol бермемек үшін бірлешмеге азырлар. Ми випрацюємо спільну модель, випрацюємо спільний план дій і змусимо цю владу, котра хоче мир, прислухатися до нас, до тих, хто підтримує єдину формулу української зброї, формулу української армії. Наразылық акциясыны дестек етмеге Анжелика Рудницкая келіп чықты. 90-нчы сенелері о гранит инқилабында иштирак еткен еді. Айтқанына көре о вақытлары наразылық әрекетлері ве ачлық гревлері нәтижесінде Украинаның мұстақиллигіне қапылар ачылды. Бүгін де кері қайтмамақ мұйым деп айта. Хто з нормальних людей повірить, що на територіях, які були окуповані протягом 5 з гаком років, будуть чесні вибори? Як вони можуть бути чесні? Яку інформацію отримали весь цей час люди? В якому світі вони жили? Хто ними керує? За кого вони будуть голосувати? Тобто, насправді, запитань більше поки що, ніж відповідей. І, звичайно, це все пахне капитуляцією. Майданда кечірілген бір сатлық акциядан соң иштиракчылар Банковая соқағына yol алды. Анда да зияде инсан топлаша. Президент офисы янына шиналарны кетіріп, плакатлар ерлештірділер. Соң есе бирабер Украина милли маршыны ижра еттілер. Ні капитуляції! Ні капитуляції! Ні капитуляції! Вова, виходи! Вова, виходи! Митинг іштиракчылары сырасында Автомайдан ве парламент азалары да бар. Це формула, яка передбачає те, що ми реалізовуємо путінський інтерес і, по суті, виправдовуємо всі його дії, злочинні дії, які він здійснював 5 років проти України. Формула Штайнмаєра, от, зокрема, тут перше, що наголошую, вона взагалі не передбачає питання Криму. Тобто ми... Шановний вбивця, забирай Крим, ми тобі ще будемо вдячні. Це отак от виглядає. Україна перетворюється з жертви на винуватця цієї агресії. Штайнмайер формуласыны имзаламақ ишгал етілген территориялар üzerinden milli суверенитетны жоймақ демектір. Бірқач вақыт кешкен соң ise Украина асылда мұстақилігіні жоя біле. Бұақта milli бөлік темсилчisi Андрей Белецкий айта. Шу себептен Украина бүгін Ордлода кечірілген seçimlerini tanımamalı. Tanısa ise sözde cumhuriyetlerinin terroristik faaliyetini resmileştirecek demektir. Президент Украинаның менфаатыны тушынып башқа бір формуланы ішлеп чықармалы ve Українаның позициясыны халқара аренада кuvvetleştirmeli. Не можемо вирішити зараз повернути території силовим шляхом. Окей, давайте зосередимося на економіці, на демографії. Давайте зосередимося на тому, що зробимо повноцінний безпековий, новий безпековий блок, нову, справді реформовану армію, нові спецслужби. І через 3-4 роки нам нічого не заважає зосередитися, підняти свої можливості. Тоді повернутися до питання відновлення контролю
над нашою територією. 3 saat devam etken mitingde iştirakçılar şaharlar seslendirgeninden gayrı bir çok kere Ukrayna milli marşını da icra ettiler. Paytaxttan gayrı kapitulyatsiyaga yo'q aksiyasını devletinin da 20 şehrinde geçirdiler. Viktoriya Koza, Pavlo Linik, Zaman, ATR. Bu şimdilik sonki haberimiz edi. ATR telekanalının YouTube sayfasına abone olunasanda abonecilerinin miqdari 100.000'den ziyade olsa Rusiya Roskomnadzorı bizlerini blokaga alıp olamayacak ve bugün programması ile sizlerini şimdi menin meslekdeşlerim karşılay seyretini sayılı dostlar, көрüşкенче.